вокзалға барған. Айтқан, биыл береміз деген. 3 күн болды, қанат береміз. Енді қамыр жауса болды, бітті шаруа. Шаруа бітті. Үлкен кісілер жүр, көрсіздер ме? Олар да больницке бара алмайтын кісілер. Соны айтып адамыз отқына. Мында сөйлеңіздер, мында сөйлеңіздер. Ертең балшық болғанда жүре алмаймыз ғой. Мың жарым алады, ары қарай, бер қарай мың жарым, 3 мың алады. Еще бұдан да көп тұрайды. Обещайды. Ассалаумалейкум. Бүгін 24 қыркүйек 2025 жыл. Бұл Бәйтерек ауданы Қаражар ауылы. Мен енді Батыс Қазақстан облыстық қоғамдық кеңесінің мүшесі ретінде халық мені шақырып келіп отырмын. Мәселе біреу 3 наурыз 2025 жылы осы Бәйтерек ауданының жолаушылар көлігі шаруашылық коммуналдық қызмет бөлімімен Ануш құрылыс фирмасы мемлекеттік сатып алу шартын жасаған. Мәні біреу, бұл 700 миллион астам ақшаға Қаражар және Поливное ауылдарына 7 километрға жуық жолды күрделі дегенмен де шілденің ортасында олар қосымша шарт жасап, ақша, яғни облыстық бюджеттік ақшаның бөлінбеуіне байланысты жұмысты тоқтатып қойған. Сонымен қазір біраз лауазымды шенеуніктер келіп отыр, мемлекеттік органдардың өкілдері бар, солармен бірге қазір талдап жатырмыз. Мәселе осы. Аудандық әкімдіктің айтуына қарағанда, бұл жерде облыстық бюджеттен ақша бөлінбей отыр, бөлінбей қалған. Яғни бөлінген ақшаны басқа жерге аударып жіберген сияқты. Жол 3 километр жерге шебең төселген, қазір оның видеосын бөліп түсіреміз. Жол жартылай жасалғанмен солай халықтың наразылығы қатты. Және балшыққа батамыз, шебеңкі келесі жылға дейін ұшып кетеді. 26 жылға бұл жобаны бөлу, қалдыру негізсіз деп айтып отыр. Мен оларды толық қолдаймын. Және де бұл жерде бюджет кодексінің жалпы қолданыстағы заңнаманың бұзылуы деп есептеймін. Халықтың саны шектелмеген тұрғындардың құқығын, конституциялық құқығын бұзып отыр. Адамдардың жайлы ортаға, асфальты бар, сапалы көлік жолына деген құқықтарын бұл жерде шектеп отыр. Бөлінген ақшаны қайтадан бөліп, жолды бітіруі тиіс. Мердігер компания Ануш құрылыс жолды бітіреміз деп уәде берген екен. Егер ақша беретін болса, қазір егер өкілдер болса, олардан арнайы сұхбат аламыз. Тракцияның орнына 20 носок шегінде үсте төселеді, сендерге проездік қатынасты жасалады. 3 километр сіре жасалды ғой, осы жерге қайттан біз жасап береміз. Асфальт болмайтын жағдайда, ақша шешілмейтін жағдайда, келесі қалатын жағдайда солай жасалады. Жолсыз қалдырылмайды. Когда қашан? Мен білмеймін, айта алмаймын. Вы скажете, декабрьде жұмыс істедіңіз. Сіздің айтып тұрған жоқ, декабрьде істедік. Мақалы бар. Тәртіпсіз өскен баладан тәртіппен өскен бала артық дейді. Үйретпе, мен білемін бәрін мақалды. Сіздің ауыз ғой, естеліп жатыр ғой. Ағайындар, құртайды. Жолды бәрін бұл тоқтау, енді қалын жүр. Бірақ қазір енді үлкен проблема жол. Бірақ бұлар жігіттер келіп ашығын айтып тұр ғой. Пока бюджетте ақша жоқ. Бәрі ақшаға тіреліп тұр. Ертең бірақ жауын шашын бастады, мен жақсы түсінемін, екі бірдай қатты жазады. 20 жыл болды. Комиссияда тұрамын. Онда мен талай келдім. Жұмысбабында келдім. Қазір мен зейнеткермін. Құртайтыңдаңдар. Қазір сіздерге ашығын айтып тұр ғой. Бюджетте қазір ақша жоқ. Сондықтан жасалмайды. Ертең жол еткен кезде тек қана временно өтетін жүруге жағдай ғана жасай алады деп тұр. Қазір бұларда бюджетте ақша жоқ, бұлар білмейді. Құртай енді. Сіздерге енді Не работает. Да, на работу ездим. Конечно, это самое элементарное. Заполка хлеба и соли, спички. Здесь не найдешь поселка. 7 километров, несчастных 7 километров. Неужели нельзя асфальт постелить? Это же не 70 километров, в конце концов, не 30, не 20. Вот здесь это 7 километров. Арина живет, вот 4 детей, да. Она пешком в школу. Пешком в школу людей. Нулёк. Каждый день на такси у нее деньги. Что это такое вообще? Какой год обещать? Какой год? Вот в прошлом году, вот Алексей, я забыл, как-то батюшка, вы
говорили, что в 25 году, я обещаю, будет дорога. Ваши слова я запомнил. В школе было собрание. Да, 25 год уже кончается 25 год. Осталось 3 месяца. Обещал, да. Нет. В прошлом году обещал, да. Да. Где эта дорога? Ну вот от телевидения был, я сам вот. Енді уақыттарымыз бар. Қашан ақша бөлінген ақшаны осы жолға салып беруге талап етіп отыр біздің халқымыз. Талабымыз сол біздің. Жолды салып беруіміз биыл. Жол керек. Жол Мердігер компания дайын жол салуға. Тек қаражат керек. Сол қаражатты берсеңдер, жол салып беріңіздер. Халық талабы болсын. Халық талабы. Бәрі естінде халық талабы болсын. Дұрыс айтады, дүкенде жоқ, сында жоқ. Бәрі енді неотқа барады. Жаяу барады. Көбінде бір машина бар. Жұмысқа машинасын ба, балдар машинасын алып барады. Даже просто пример. Автогрейдер даже біздің жолмен өтпейді. Жол осылай мына күніне шыққанда. Автогрейдер даже жазай өткен жоқ дейді. Шофердар бәрі. Өтмес даже автогрейдер бермейді. Бұл қалай? Сикті жоқ. Телефонмен сөйлесе алмай қалған. Бөлінген ақшаны бөліп, бердірген компаниямен жұмыстанып, капиталына жолымызды жасап беру керек. Халықтың сұрауы сол. Талабымыз сол біздің. Талап сол. Талап сол бізде, талап. Конкурс қорытындысына сәйкес белгіленген анықтамалар, кеңес қадағалау, жай сапа құрылыс және авторлық қадағалау, строй консалтинг мекемесі. Жоба құны жалпы аталған комитетке қосқанда 829 миллион теңге. Жөндеу жолдың ұзындығы 7,3 шақырым. Бүгінгі күні аталған нысан бойынша инертті материал толығымен әкелінді, яғни қиыршық тас пен құм қоспасы. Бұған қоса 3 шақырым жол асфальт төсеуге дайын тұр. Алайда аталған нысан бойынша қаражат бөлінген жоқ. Сондықтан жұмыстар тоқтап тұр. Енді қаражат бөлінген жағдайда аталған жұмыстарды жылдың аяғына шейін аяқталуы мүмкін. Бірақ қаражат мәселе шешілмей тұр. Нысан ауыспалы болып келеді. Қаражат болмауына байланысты. Жол мәселесі шешіледі, егер қаражат өйткені мердігер мекеме күлді материал алып келді. Аталған жұмыстары біз шамамен Сіздерге түсіндіріп айтып жатқан болар. Енді жол жөнінде ғой жаңағы қаражаттың болмауынан, енді ол аудандық бюджетке, ауданның қаражатынан емес, ол енді республикалық қаражаттан келетін ақша бөлген, тендер өтілді, подрядчик мердігер тағайындалды, жаңағы материалдарын әкелді, бәрі 100%-ке келіп тұр. Енді бірақ ары қарай қозғалатын олардың жағдайы жоқ, ақшалары жоқ, мердігердің. Оларға да жаңағы солярка ақша керек, техникасына, жұмысшыларына да ақша төлеу керек. Сол ақша жоқтың байланысты тұр. Сол себептен жол істелмей жатыр. Енді күтудеміз, енді жаздың уақыты бітіп келе жатыр, күз уақыты келе жатыр, енді жаңбыр басталады, салқын түседі, өзі жаңағы твердый пакет асфальт салуға болмайтын уақыттар келеді. Сол ғана үлгірсек, енді үлгіреміз деп әбіл үміттеніп отырмыз. Но енді ол болмайтын жағдайда келесі жылға шешіледі деген ойдамыз. Бұлтымды айтты, биыл істейді. Біздің қолымыздан келетін жағдай келіп, міне осы құжаттамасы жазып, проектіміз Болмаса, келесі жыл басқа біреу ола ма тендерді? жоқ, осы кісі, осы подрядчик. Мәслихат төрағасы енді халық енді сізге сеніп сол дәтті жұмысты атқаруға сайлады халық енді. Енді сол енді қашан орындалады деп сұрап тұрып, сіздер келесі жыл деп созай бересіздер. Қалай қашан биыл орындалу керек? Мен аудан мәслихат төрағасы ретінде сіз айтып, біздің ауданның бюджетінен біз оған берілетін қаражатқа ақшамыз жоқ. Ауданнан ол күн сайын жұмыс істеп жатқан зат. Ол ауданның облыс әкімі де біледі. Ауылдық мына жол басқармасы да біледі. Бәрі де біледі. Ақшаның жоқтығын.
қайда кетіп жатыр ол ақша, қайда кетіп жатыр? Республикадан келу керек, білмеймін қай жақта кетіп жатқанын. Республикадан келу керек. Қағаз жүзінде көрсете аласыз ба? Қандай қағаз? Сол ақша бөлінбеді келмейді деген. Келмеген, келсе біздің мына счетқа келіп, мына делишка счетына түседі ғой, заказчиктің счетына келіп, біз ауданға келіп. Ол ақша келген жоқ. Сол келмеген соң біздер мердігерге ақша бере алмай отырмыз. Жақсы көреміз, қарармыз. Әкімдіктің құрылымдық бөлімшесі бастығың бар, шақырған. Аудан әкім болмаса, қаншаңыз бар? Сельский әкім бар ана, ал жағында сельский әкім. Ауылда. Да, онда үшінші орын сосын. Кереметтен ауылда бір қарғаш сізге қарайды ғой да? Төртінші орын сосын кім бар? Аманат партиясы. Қай жерде? Келіңіз, сіз дейтін нағыз күні халықтың партиясы ғой. Өзі партия бізге аштырмаңдар дейді. Өзі 7 партия болсы дейді. Сосын тағың бар, мен кеше 7-8 орынға жібердім. Переметті осы ненің депутаты Әсел Амангелдиевна. Ой, депутат келіңіздер. Бұл кісі дейтін осы переметный Қаражар елді мекенінде. Сосын тағың бар. Өкіл бар ма, өкіл? Мердігердің өкілі бар ма? Бар ғой мердігердің жаңа сөйледі осы сіздер кешігіп келдіңіздер. Кешінші. Совет Максим Валерьевич. Қоғамдық кеңестің төрағасы. Қайсы? Представитель өкілі келді. Бауырым, аты жөнің кім? Рауан, сен представитель да? Да, представитель. Сосын кім бар? Аға, сіз қоғамдық кеңес төрағасыз ғой да? Звондаған шақпын сізге да? Жоқ. Звондаған жоқпын ба? Мен таныпсыз ғой да? Жақсы. Тағың бар, болды ма? Жақсы, сонда бастайық. Құрметті ағайын, құрметті Қаражар ауылының тұрғындары, менің атым Бауыржан Зәки, мен заңгермін, кәсіби. Біздің басқасынан облыстық қоғамдық кеңесінің мүшесімін. Жалпы өздеріңіз егер танымайтын болсаңыздар, соңғы 4 жыл осындай мәселелерді көтеріп жүрген жігіттердің бірімін, және бүкіл облыстың әрбір ауылын осы аралап шықтым. Үлкен мәселелер көп, әрине. Дегенмен де бұл жерде бірнеше мәселе бар, бәрі түсінікті. Ең бірінші мені жалпы қуантатыны сіздердің осындай қоғамдық белсенділік танытып, өздеріңіздің құқықтарыңызды қорғау үшін анау-мынау былай айтқанда ешкімге жалынбай, уәкілетті органдарға шауып барып, алдарына жығылмай, осылай жинап, арыз жазып, маған жолығып қоғамдық кеңестің мүшесі ретінде басқа да органдарға хаттарды жібере отырып, талап етіп, бүгінгі мына диалогты жасап отырғандарыңыз. Бұл ең қуантатын жағдай, өйткені бұндай белсенділік біздің 12 аудан бір қаланың өзінде аз. Жымпиты, Жаңғала, Жалпақтал, Жаңажол, осы 1-2 аудан бар. Дарияда кейде болады мысалға. Осы тағы бір айтылмаған kenттер бар шығар. Яғни көп ауылдарда осындай мәселелер болып жатқанның өзінде де үндемей қалады. Ол шыны керек, оны жасырмау керек. Сондықтан да біздің халықтың қазір уақытта көзі ашылып, құқықтық сауаты артып, жаңа өзін деген мен үшін емес, асфальт жол деген бұл деген бір мәселе, асфальт деген ол түсінікті. Бірақ ол мен үшін емес, жалпы халыққа, барлығымызға не керек деген мәселені көтеру өте орынды. Жақсы. Енді біздің еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаев айтады, біз естуші мемлекетпіз дейді. Естуші мемлекет түсінікті, яғни барлық біздің айтқан назымыз, сынымыз, сұрақтарымыз, басқа да арыздарымызды олар, яғни біз жалдаған, біз сайлаған, біз қойып отырған менеджерлар, мына билік басындағы лауазымды тұлғалар тыңдап, естіп, қанағаттандырып, қолдарынан келген жағдайда көмектесуі тиіс. Бұл жерде кеше сіздер маған бірнеше апта бұрын кеше де арыз жаздыңыздар. Мен оны бірнеше орынға жібердім, әрине аудандық. Бұл жерде өкілдіктер барлығы да келіп тұр, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бірақ бұл жерде екі мәселе бар. Батыс Қазақстан облысының әкімдігіне жаздым, қаржы басқармасына олар жолдады. Нұрлан Есенғалиев және осы қаржының тікелей орынбасары Тілепберген Каюпов. Дұрыс қой. Яғни екі лауазым тұлға. Облыстық мәслихаттың төрағасы Мұрат Мұқаев ағамыз. Оның және де қол астындағы айтқанда аппараты бар және де депутаттары бар. Осы ақшаны бөлетін, қоятын. Бірақ олардың да бірде біреуі жоқ. Яғни ашық естуші мемлекет дегенмен облыстан мына тұрған 20 километрден біз бана 20 минутта жеттік, ешкім келіп тұрған жоқ. Байқадыңыздар ғой. Бұл фактіні реттеп қойыңыздар. Яғни облыстың басшылары бұл жерде ауданның проблемасын, ауылдың осы ауданның әкімдіктері өз шешсін деп итеріп қойып отыр деп ойлаймын мен. Өйткені біз тек телефонмен звондап шақырмаса, олар айтады екен, бәке қолымыз тиген жоқ, немесе біз оларға ресми кеше сіздердің арыздарыңызды мен жіберіп, өтініш арқылы әрқайсысына жеке-жеке жібердім. Ол бірінші. Дұрыс емес пе? Яғни тыңдаған жоқ, келген жоқ. Бірақ енді еститін мемлекет болады екен, онда біз сын айтатын қоғам болуымыз керек. Яғни осылай жиналып, заңды талаптарымызды қоя білетін. Бізге қойылатын талап ең бастысы біз қоғамдық тәртіпті бұзбауымыз керек, ешкімді боқтамауымыз керек, төбелеспеуіміз керек. Біз тек дұрыс айтатын заттарымызды жеткізе айтуымыз керек. Жақсы, енді үшінші мәселе. Мен Госзакуп порталын қарап шықтым. Бәрі айтып жатыр енді. Аныш құрылысты мен өте сынап жүрген компаниялардың бірі. Бұл жігіт 23-те депутат болды. Бұл жігітті көптеген билік басындағылар азаматтар қолдайды, және де оның бір несі көптеген толтырып 10 ба 15 ба білмеймін, қазір оны нақтылау керек. Менде тізімдерінде бар. Барлық аудандардан объем дейді ғой енді. Нысандар алып алған. Соның бір нысаны сіздер екен. Ана 700 деп, асан 800 бір нәрсе деп жатсыз. Бірақ дегенмен де бұл жерде Аганесті осы Аныш құрылысының директор ретінде қолдағым келіп тұр. Өйткені ол жұмысты жартылай жасап қойған екен.
кешеден өкілдері арқылы қабысқанда бітіруге тырысамыз, егер бюджеттен ақша дұрыс бөлінетін болса деп отыр. Шілденің ортасында екен, қателеспесем 17-сінде қосымша шарт жасап, Аслан мен Аганас екеуі екі жақтан қол қойып, қосымша шарт жасап, мына жұмыстың барлығын 26 жылға қалдырған. Мен ойымша бұл жерде мынандай бір мәселе бар. Мен түсінікті, сіздердің мүмкін білместіктен шығар, бұл жерде қазір Нұрлыбек аға да, Асланға да сіздер сұрақ қойып жатсыздар. Бірақ ақшаны бөлетін облыстық әкімдік, оның ішінде қаржы басқармасы, оның ішінде жалпы ақшаны бөлетін ол мәслихаттың ішіндегі депутаттар, сол комиссиясы бар арнайы. Сондықтан бұл жерде бөлініп тұрған ақшаны неше айдан кейін, 4 айдан кейін жоқ басқа салаға бұрып, мыналарды келесі жылға қалдырамыз деулер, мен ойымша бұл жерде сондай бір қателік болған сияқты. Яғни басында шарт қойылған кезде 26 жыл деген әңгіме болған жоқ. Ол құжаттар бізде бар. Осы жыл бітіріледі, міне 700-800 миллион деген ақша әңгіме болды. 4 ай өткеннен кейін жұмыс жасағаннан кейін барып, жоқ қосымша жасайық, 26 қалдырайық деп тастап кетіп отыр. Бұл өте дұрыс емес. Біріншіден ол сіздердің құқықтарыңызды бұзады. Конституцияда жазылып тұр, биліктің көзі халық дейді. Жердің астындағы байлығы да басқасы да ол халықтікі дейді. Яғни бұдан біз не ұғамыз? Кез келген мәселені билікте, мемлекетте қалыптастыратын, үкіметте сайлайтын, президенттен бастап кішкентай әкімге дейін сайлайтын халық. Сондықтан да халыққа жол салынатын мәселелер басталған екен, ол біту керек еді. Яғни сіздерде қазір жол салынбауы және ол бітпей қалатын болса, сіздердің конституциялық құқықтарыңызды жайлы орта, таза асфальт, дұрыс жол деген сияқты құқықтарыңыз бұзылады сіздердің. Сіздер бар, бала-шаға бар. Сан шектелмеген. Мына жерде Поливноймен Қаражарда мысалы 1000-мыңнан 2000 адам тұруы мүмкін. Ол біріншіден, құқықтарыңыз бұзылуы. Енді екіншіден, былтыр ғана Тайпақта осындай факт болды. Дәл осындай ұқсас жағдай. Халық не істеді? Кейбір жағдайда енді ол халықтан да көрінуі бар. Шебенкіні анау-мынау тәшкімен андамды тасып алып кетті. Бізде ондай жоқ, тұра тұрыңыз. Қар жауды, топырақ болды, лас болды, батты, кетті. Яғни қазір жасап қойған енді ол алгоритм бар, өзінің технологиясы, ол бұзылды. Яғни бюджет келесі жыл тағы да не ақша бөледі, оны қайтадан жасататын болса, тағы енді қарай 800-ден 160 таған енді 700 қалып тұрса, немесе жол сапасы салынады. Өйткені мердігер ол Ануш құрылыс, Аганес Минасян өзінің қалтасынан бәрібір қосымша сыйлық ретінде жолды жасамайды. Яғни бюджетке қанша тапсырыс берілді, сонша жасады. Сондықтан да келесі жылға қалдырудың өзі негізі дұрыс емес. Бюджет заңнамасы бұзылып тұр. Біріншіден дұрыс қолдаймыз. Екіншіден сіздің құқықтарыңыз бұзылып жатыр. Үшіншіден асфальт салудың автомобиль жолдары деген заң бар арнайы. Сода бәрі егжей-тегжей жазылып тұр. Солардың бәрі енді бұзыла келгенде келесі жылға біз ысырамыз деп қоя саламыз деп айтуы мына кісілердің, мен оларды түсінемін. Олардың қолында қазір билік дегенде бөлетін ақша жоқ. Бұл облыстық бюджеттен. Сондықтан да бұл жерде бізде сыйламай тұр ма, қолдар тимеді ме, бірақ банағы облыстық әкімдіктің, қаржы басқармасының, облыстық осы сіздің куратор депутаттарыңыз келіп, солар жауап беру керек еді. Бірақ олар бүгін келмей қалды. Бірақ мен ойымша сіздер бұны тоқтамайсыздар, тағы да арыз жазып, немесе оларды не переметкаға шақыру керек. Осы облыстық ақша бөлетін депутаттарды басқаларды не қалаға бару керек. Мына тұрған жер ғой. Дұрыс айтасыз. Талап ету керек. Талап етеміз. Барамыз. Енді екіншісі, бізде әкімшілік процессуалдық рәсімдік кодекс деген өте керемет заң бар. Яғни сіз арыз жаздыңыз, талап еттіңіз. Мемлекеттік орган сізге айтуы мүмкін, жоқ, жол салынбайды, ақша келесі жылға кетті, ақша жоқ деп. Ақша жоқ па? Қағазымен әкеліп дәлелдесін. Бана бір апайым аға айтты, өте дұрыс айтты. Ақшаны дәлелдесін, қалтасын ашып көрсетсін, портмонесін. Ақша бар ма жоқ па? Екіншіден ететін болса, біз сот арқылы, біз дегенде сіздер міндеттей аласыздар. Өйткені бұл жерде менің ойымша жергілікті атқарушы органы, оның ішінде облыстық басқармалар бар, олардың іс-әрекетсіздігі танылып тұр. Менің ойымша жалпы заңгер ретінде ақша болды, балықтан просто басқа салаға аударып жіберді. Мысалы, ауыл шаруашылығына жіберді. Мысалы, Теректі ауданда үй салуға жіберді. Айтты, Бәйтерек аудан Қаражар олар. Дұрыс айтасыз. Ештеңе демейтін дегендей шығар деген мүмкін әңгімеде болған шығар. Мен білмеймін ол не болған. Ол енді депутаттардың комиссиясы 10 шақты адам бар. Менде тізімі бар, бана сайттан шығарып қойдық, көрсете аламын. Сондықтан да бұл жерде түйетін ой талап жол салуды ету керек. Бюджетте ақша жоқ емес, бар. Оған бірнеше мысалы. Дұрыс айтасыз, бар. Бөлінсін, талап етеміз. Салынып жатыр. Егер сіздер қазір бірінші алып шарт жоқ, міне жол салып беріңіздерші десе, ол бір жөн айтар еді, жақсы 26-да бастайық, жігіттер, қыздар, асқан ен салып, сіздерде басталды, орта жолдан қайтар жібергендей болып тұр. Сондықтан да жол салуды талап ету, ақшаны бөлу аудандықтан емес, облыстан талап етулері маңызды. Келесі жолы оларды мында шақырыңыздар, немесе келмейтін болса барыңыздар. Егер енді келесі жолға келмейтін болса, онда видео бектер болды. Соларға видеосүргітті айту керек. Міне біз шақырамыз облыстықтағы басшыларымыз тыңдамайды, келмейді. Қазіргі уақытта кез келген ауылдан шығатын сигнал Ақордаға бірден сол күні онлайн 24 сағатында жеткізіліп отырады. Өйткені халықты ызаландырмау керек. Халықты ашуландырмау керек. Халыққа бүкіл жағдайды жасау керек. Оның кешегі президенттің айтқан жолдауынан да байқауға болады. Сол
Рахмет келісім шарт болды ғой жерде. Ол негізі 2 жылдық деп отыр. Басынан басы 2 жылдық. Ол қазір бүгін ойлап табылған зат емес. Басынан 25-26-ға деп салған договор. Онда мен жауабымды айтайын. Мен соңғы 4 жыл осыны жасап жүрмін ғой. Шыңғырлауда, Көпжасарда, Алнуш болсын, ДСК болсын, кім, Тоби болсын, өздері бір 5-6 компания. Осы жалпы менің ойымша әкімдіктердің 2 жылдық жасайтын шарттары менің ойымша өте дұрыс емес. Өте дұрыс емес. Мысалға қазір айтайын. Мысалға Орал подстепный Федоров бана Теректі Илек Ресей шекарасының Орынборға шығып кететін жолды жақсы. Ол енді реконструкция. Күрделі жасап жатыр. Оны 2 жыл 3 жылдық қылып жасады. Мынандай жылда неге 2 жыл? 6 километр. Егер 2 жылдық жасайтын болса, онда жерді қырмау керек. Аганеске айту керек, тек топырағыңды әкеліп қой, бірақ жерді қырма. Топырақ солай тұра берсін. Шыңғырлауда Дұрыс айтты. егер ондай былай айтқанда халыққа не дейді енді, халықты күлкі қылдыратын іс-әрекетке егер жасайтын тұратын болса, онда халықта сондай мен ақыл айтар едім. Ертең жаңбыр жауады, оқушы балдар, ата-аналар аяқтарына пакет киеді де, сол жүреді де, видео түсіреді де, таратады. Бірақ оның бір жаман жері бар. Онда біз Орал, Батыс Қазақстан ұятқа қаламыз. Бүкіл басқа облыстардың атынан. Айтады, қасқа мына бейшаралар өздері газ бен мұнайдың үстінде отыр, өздерінің жолы жоқ деп. Дұрыс айтады. Оның ұяты екі жаққа тарайды. Билікке біріншіден Нариман Төреғалиевна бірінші тиеді. Ол өзі былай айтқанда қазір көп жерден оған шабуыл болып жатыр. Өздеріңіз де білесіздер да, әр жерден жалғыз мүмкін командасынан ба, өзінен ба білмеймін, әртүрлі мәселелермен. Және ол халыққа тиеді. Сондықтан да біз ондай неге енді іс-әрекетке бармай қояйық. Бірақ ондай өздеріңіз видеода көрдіңіздер. Біздің балаларымыз қолдарына 21 ғасырда мына тұрған асфальтта немесе басқа жерде пакет киіп, ботымен, резинка етікпен мектепке немесе басқа жерге барып жатқанда өте ұят мәселе бар. Және тағы бір айтарым, мен осыны көп айтып жүрмін. Қоғам белсендісі ретінде жалпы билік басындағылар мен түсінемін. Мен өзімде асфальтта тұрамын. Мен осында барған жерде қуанатыным, ары жазында көтердім, видео түсір дейтінім, ол мен үшін керек емес, ол сіздерге және сіздердің балаларыңыз үшін керек болады. Асфальт бір салынса ол қалу керек 10, 20, 30 жылға. Ал көбіне билік бастықтары мен ойымша түсінбейтіні, олар өздері ондай жерде тұрмайды. Өздері самал коттедждерінде. Дұрыс айтасың, Мықты микрорайондар тұрады, бәрі идеал жасалған, ол ауылдың проблемасын қалай шешеді? Мүмкін бүгін ауылда тұрған шығар 50 жыл бұрын мысалға. Сондықтан олай халықтың мәселесін дәл көріп тұрып, білмей тұрып, онда айта салу 2 жылда шарт жасаймыз деп, 3 жылға жасаймыз деп, меніңше өте бұл қиын мәселе емес. Біз оны халық бұрын оны түсінбейтін еді. Мысалы, мен де оны білмейтін едім, бірақ соңғы 10 жылда бізде видео, TikTok басқасы ашылғалы бері Қытайлар мысалға 2 километр жолды 2 сағатта салады. Көпірді бір күнде салып салатқанда біз 4 километр жолда кірме жолды жасап жүрміз. Ұят қой былай айтқанда. Пандемия болғанда бәнесте дейтін 3 күнде ме салды ғой? Жұмыс аудан бойынша талай жыл жасалып жатыр. Аудан бойынша 68 елді мекен бар. 2023 жылы 120 шақырым жол салынды. 120 шақырым. 2024-те 68 шақырым жол салынды. Мына жылы енді бізде қаражат тапсырмай біз тұрмыз. Негізі аудан бойынша жақсы үлестегі жол пайыздық үлесі 75%. Аса оның бәрі мен анализ етемін. Сіз облыстан ақшаны сұрадыңыз ба? Неге бермейсіздер? Беріңіздер, бітіретін халық талап ету керек. Квартал сайын өтініш жолдап отырмыз. Қаражат бұл жерде. Осы жиналыстан кейін ертең жолдайсыз ба облысқа? Өзіңіздің тікелей банағына қаржы басқармасына, депутаттардың басшысына әр ай сайын сессияда жолдап жүрміз. Енді осыдан кейін тағы жолдап өткенде бізде негіз болмаса біз тағы қаржы жазып бере аламыз. Бізде бәке, мына қараждан басқа да айттым ғой, байқұлақ салу бар. Мені жалауы бар. Жоқ, ол бізден ағыламыз, ол ауылды айтпай қойыңыз бізге. Бізге қаражар керек болды. Басқа ауыл керек емес біздерге дейді. Халық тұрады, бізге халық тұрғасын, халық болып шығып тұрғасын айттық қой. Жоқ, ол жақтың халқына өзі сіз оны ол атып өтті, ол жаққа барып айтасың ба? Біздің жаққа өзіміздің атып өтіміз керек. Тағы да арыз жазайын. Сіздерге тапсырайын. Сіздер мына кісілерді назыр етіп облысқа жіберіңіздер онда. Қарда жіберейік. Видеодан кейін тағы құдағайыңыз ол облыстық әкімдік пен облыстық мәслихаттың депутаттары. Ақша өткен солардан. Бұл кісілер сондықтан да күміл жүктір, түсініп тұрсыздар ма сіздер? Қайта айта бергеннен бұл кісілерді түсінікті. Олар ортасындағы, олардың бюджеті болса, бұларға ұстап тұрып айтар едіге, сыбап алар едік бұл айтқанда. Неге? Тағы жазамыз, соңғы айтып тұрмын, тағы хат жазып, жолда сұрайық. Тағы бір келесі аптаға күн тағайындайық. Банағылар шақырайық. Жолдарын айттым, Аслан енді облыс. Келмесе өзіңіз барасыз. Я представитель Андуш Курлыс, меня зовут Аслан. Все, что мы выполнили, мы наши все выполнили. Выделили денег
всего лишь 94-95 миллионов, но мы выполнили уже работу свыше 300 миллионов и финансирование приостановили. И в связи с этим мы приостановили работу. Финансирование будет, мы дорогу полностью закончили. А изначально проект был рассчитан на 2 года, да? И Да, 2026 год, окончание проекта. А в месяц какой? 03, 04. 03, кажется, месяц. Как считаете, не нарушает ли вообще алгоритм работы по асфальтированию? Потому что в этом году какую часть работы сделали, она перейдет на следующий год. То есть зима, там 6-7 месяцев пройдет? Нет, ничего, в этом ничего страшного нет. То, что надо, все по технологии, все выполнено, все проблем никаких нет. Окей, но вообще-то для дорожной компании желательно сделать за один рабочий сезон, правильно? Ну, здесь уже проект, смотря как проект подготавливали. Проект, если сделали на 2 года, соответственно, 2 года. Ну, наша компания старается, чтобы любая работа выполнялась в этот год. В этом году дали, мы стараемся выполнить, закончить в этом году. А в каких районах еще вы сейчас работу ведете параллельно? Ну, в городе мы ведем 4-й микрорайон, строитель мы ведем. Ну, в общем, есть рабочие. Тізім бар бізде. Міне топырақтар үйіліп дайындалып қойған. Осыны неге бітіріп тастамасқа, мына Қаражарға баратын ауылды неге бітіріп тастамасқа, биыл алған 600 миллион ақшасын бөліп шебен тұр мына жерде қиыршық таста жиналып тұр міне. Халық қанша барлығы? Ауылдың адам бәрін санағанда 300 таман ауыл халық тұр ғой. Қаражарда 300 адам тұрады. Полиноyда ше? Полиноyда 18 үй бар мысалы. Полиноyда 18 үй. Мынау мына Полиноyға баратын жол, мынау Қаражардан қалаға баратын жол. Мына ТДК 42 міне қазір түсіріп жатқан. Алмас деген осы ауылдың белсендісі. Ол енді Қаражарға баратын ауыл. Бір 2-3. Мен осы ауылдың тұрғынымын, Райса апамын. Жақсы. Осы ауылда көптен бері тұрамын, тұрмысқа осы жақта шықтым. 40 жылдан бері асып кетті. Талай жаяу жүрдік біздің жол деген. Біздің жол деген вообще оңдалмаған жол сияқты болды, болған сияқты осы деген, білмеймін. Сарғалшық. Енді деген биыл деген мынандай ақша бөлінді. Біздер неге проект өтті деп біздерге осындай бастамасын бастады мінекей, мына жолда. Енді деген былай жатыр енді, жаздай осылай енді күз келіп қалды.